Hey yo, ben de selam dostlar, seninle birgeyim. Applecraft қалайсыңдар достар? Ya достар, бүгін сендермен мен көптен бері уәде еткен модтарымды таныстыратын боламын. Және оларды қайдан жүктейтінімді көрсететін боламын. Қаяқтан жүктегенімді, қалай жүктегенімді бәрін көрсететін боламын. Бұл бізде бірінші мод, әрине бізде мебель мод болады. Мебель модымыз мынандай. Бұл жерде бізде мынандай афиналар болады, төсектер болады, свеча, сағаттар, мынандай сыйлық қойыпты, жаңашылдық, яғни свечалар, не деген отмет фонарь. Сосын мына жақта завулар бар, таза Майнкрафт ютуберлеріндікіндей, телевизор, кухненький, туалеттің заттары болады. Осындай таза. Сосын тағы не болады. Келесі бізде мылтық модтар. Айтпақшы жаңа мебель модтың ішіне мына модтарда стакан су модтар, нан, колбаса, пышақ. Таза білесіңдер ғой, дейлин, компот, айшуақтікіндейлер ғой таза. Мына жақта мылтық модтар. Біз бұларды өзгерте аламыз. Яғни не істей аламыз тағы. Қарным бізде АК. АК болса бізде осыны бүйтеміз. Бұл емес, міне. Сосын осындай күйеулер болады. Міне осындай АК-ны өшітеміз. Біз отырсақ өсіп көзделеді, сондай. Бұлар жұмыс істейді. Білемін, оның атты атықты. Осындай. Қысқасы осындай достар. Ендігі деп бізде тағы не бар? Оның бронялары мынандай достар. Мынандай неше түрлі бронялары бар. Аяқта бронежилеттер, шалбар мен аяқ киімді көріп тұрғандарындай. Неше түрлері бар. Вот осындай. Келесі бізде компьютер модтарымыз. Бізде компьютер модта неше түрлісі бар. Бізде ондайлардың сендерге көрсетіп шығайын ben нешеуін. Вот міне достар, бізде неше түрлі тағы компьютер модтары мынандай бізде. Қазір көрсетемін сендерге. Ноутбуктар бар мынандай. Орындықтар бар өздерінің. Және мынандай столдары бар көп тұрғандарындай. От қараңдар, өздерінде білесіңдер ғой, сонда да бір көрсетіп шығасай. Осындай ерекше. Білген, типа, бұда сендер өздерін сөйлесе аласыңдар компьютермен. Оны точке ердемен шығасыңдар. Неше түрлісі бар. Ескілері бар, новыйлары бар. Бұрынғы заманның компьютерлері де бар. Даусым жай шығыпты, ренжімесін достар енді. Ноутбукты, кресло. Ал мен жақында тағы мынандай бір сет модтары қостым енді. Так. Осынан
зат алса. Қазір күтетін да достар. Қатайсып кеттім. Хоп. Қазір достар күтетіңдер. Атта шу шығып жатса ренжімеңдер. Мына петличка дұрыс істемей қалып жатыр. Дауысты артық дауысты қабылдап қалып жатыр. Қысасам міне осы заттар. Мынау мысалы достар, мынау бір телепорт ететін. Олыш. Короче, мынау бұлай достар, кәсіне бәрі. Қостай. Просто так вот. Бір кнопкаға ұстасайық мысалы. Хоп. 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 Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп. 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 Опа. Снова как просто слайм. И в нашите. Уф. Ишни. Итеміз. Үстеміз және мына қағаз аламыз да. Бетеміз копия етті да. Емнеға бетеміз. Паст осындай достар. Все. Ё-моё. Ал мұнау. Достар былай көрінше. Бетесінде. Бетесінде де. Бетесінде. Сосын бетесінде. Болды достар. Осындай қалғанда керегі жоқ енді. Негізгілері осы. Аз күтетінде достар. Так. Мына түсінбедім достар, негізі мен мына түсінбедім ше. Хоп. Мыняқта тамақтан неше түрлі мынандай мороженый, бургер, тако. Мындай таяққа қағылған тамақтар деген сияқты бар ғой. Вот осындай короче достар. Я достар, мыняқта короче тамақтар осындай. Короче, была қысқасы осылай достар. Короче, достар, енді кезекте бізде көлік модта. Көлік модта ендігі бізде. Вот бізде менің BMW көлік модтарымда осындай 7 көлік мод бар. Оларда неше түрлі түске красителдермен боясам да болады. Қазір хоп. Осындай неше түрлі көліктер бар. Өйстіп неше түрлі үстерінен бас
істесең де болады. Я мына нені деп тұр. Қой, қайда жаңағы шошқа? Короче, осылай достар. Енді бұларды қалай оталдырамыз десеңдер. Битеміз енді. Ол үшін бізге мынандай ключпен железо керек. Мысалы, мынаны отайық. Бірінші ключпен стартты басамыз. Сосын мына железоны аламыз да N-ден бірге саламыз. Осылайша баса беретін боламыз. 2-ге, 3-ге, 4-ге сала береміз. Қазір басып жүре береміз енді. Осылай достар. Это багажниктер болады. Хоп. Короче, осылай достар, сендерге өзімнің модтарын таныстырдым. Енді оларды қайдан жүктейміз. Сендерге соны көрсетейін, иә. Айтпақшы достар, мынау менің новый скинім. Оценка беріп кетіңдер. И және де ендігіде біз менің тиктоктағы LG-ме жазыңдар. Мен сендерге скин жасап беретін боламын. Қысқасы былай, маған сендерге қай Minecraft ютубе ұнайтын айтыны, мен барынша су екеуін скинін біріктіріп сендерге скин жасап беретін боламын. Маған жазған бастапқы 5 адамға тегін скин, ал қалғандарына 150 теңгеден басталады. Маған кім бірінші 5 адам скин жасап берші деп жазады. Соған тегін скин жасап беретін боламын. Вот достар, ең бірінші біз Google Play'ге кіреміз. Модтар жазу үшін Google Play'ге кіреміз да. Дәл мен жазғандай қылып бүйтіп жазамыз. Перейдл деп өстіп жазамыз. Сол кезде бізде бірінші тұрған программаны жазамыз. Жас болғаннан кейін программаға кіреміз. Осы жерде бізде неше түрлі модтар жазады. Мына жерде модтар, карталар, скиндер және текстуралар, яғни шейдер дегендер болады. Мына жерде модқа кіреміз. Addons'ты басамыз. Осы жерге қалаған модтарының атын жаза беріңдер. Егер бір жазғаннан шықпаса, модтан шығыңдар, поиске кіріңдер, тағы жазыңдар. Егер одан шықпаса, қайта мына модқа кіріңдер, Addons'ты басып, қайта модтың атын жазыңдар, сол кезде шығады. Міне сендерге менің модтарымды таныстайын. Мынау Benful мод. Бірінші тұрған. Мынау менде жаңағы мебель мод. Мынау мылтық мод, Upload Guns деп аталады. Мынау Food, яғни тамақ модым жаңағы. Мынау қалған модтарым бұлар менде. Бұларды алдыңғы Minecraft-тарында жазсам, кейін өшіріп тастадым. Ал енді қалған жаңағы сет модтарды қайдан жазамыз дейсіңдер. Ол үшін біз Телеграмға кіреміз. Бірінші былай достар.
шығып кеткен достар, кешірім сұраймын. Телеграмға кіресіңдер. Мына жерде андай қылып жазасыңдар, Sky Mods деп жазасыңдар да. Мына Sky Mods деген жазудың үстінен басасыңдар. Кіресіңдер, файл деген үстін басасыңдар да. Ағылшынша компьютер деп жазасыңдар. Осы жерде мына бірінші тұрған компьютер модты жүктеп аласыңдар, содан кейін Майнкрафттан тартасыңдар. Set mod. Мына жерде building деп жазасыңдар. Қазір күтетіңдер достар. Қалай еді? Мына жерде айтпақшы модтардың неше түрлі аттары тұр. Осы жерден де қарап алсаңдар болады, неше түрлі модтар бар. Бұл жерде құптандағыны текстур баг модтар, тағы не бар, мылтық модтар. Міне. Мына тұрғандағыда world building деп жазасыңдар. Жазғаннан кейін оны да жүктеп не істейсіңдер? Майнкрафтқа тартасыңдар. Есіңдерге бірнеше мод тартатын телеграм арнаны шығып кетейін. Мысалы, біріншісі осы Sky Mods. Екіншісі Avix Mine. Бұнда неше түрлі скиндер де бар. Модтардағы қазіргі тренд болып жүрген модтар да бар осы жақта. Мысалы, қандай десеңдер, мына жақта Furniture деген мод бар. Şimdi Prisma da var şeyler. Yine осында неше түрлі модтар бар. Мына жақта мысалы реализм де бар. Шетел модтар да бар. Тағы қандай модтар бар. Бүкіл тренд болып жатқан модтардың көбісі бар. Ресурс пактар, мынаны неше түрлі скин модтар. Бәрі бар достар, айтайын кейін сендерге. Келесі бізде Hype Mods. Бірақ бұнда көбіне хоррор модтар. Енді Furniture, анау-мынау модтар өте аз деуге де келмейді. Енді былай бірақ көбіне хоррор модтар бар да. Қателеспесем. Вот осындай неше түрлі модтар бар, көрсетті. Көріп тұрғандарындай. Вот міне достар. Және мен сенен көзіңше тағы модты қосайын енді. Қазір күтетіңдер. FX Mine'ға кірейін. Қазір күтетіңдер. Бір модтан атын таппай тұрмын. Ана модты енді бұлай бәрізім білесіңдер. Morphing Bracelet дейді. Қазір күтетіңдер. Міне осылай тартасында жүктеп алғаннан кейін тартасын үстінен басасында Майнкрафтқа лақтатсын деді. Майнкрафтқа лақтады. Есімдегі бірде модтарды қалай қосу керек екенін үйретейін. Майнкрафтқа лақтырады сендерді. Күтесіңдер. Вот үстіден осыны импорт запущен деп шығу керек. Успешный импорт деп шығу керек. Өздеп шықпаса демек мод сендерге дұрыс келмеген деген сөз. Кіресіңдер.
мына қаламның үстін масасында ош кешінде мен көтті отыр кес күтетіндер Майнкрафт кешінде Майнкрафтқа кіреміз айттан сәл күтетіндер осы қаламның үстін басасыңдар кіресіңдер егер сендер жаңадан мен ашсаңдар читерға кіресіңдер да читерді қосасыңдар астыға түсіп функция Minecraft Education'ды қосасыңдар кейін экспериментке кіресіңдер мына бүкіл эксперименттерді қосып шығасыңдар достар енді набір параметрға кіресіңдер да мына доступный деген жерге кіресіңдер негізі жаңа мен ашқанда өзі доступныйда тұрады осы жерде мына выключить дегенді басында мұттың жанындағы и ясныны баса беріңдер кейін активныйға кіріңдер да точно қосылғанын қараңдар қосылғаннан кейін игратты басында достар Майнкрафтқа кіресіңдер и мына жерде оружие бөліміне өткенде сендерде мынандай бір браслет тұрады аласыңдар и мен сендерге сразу көрсетейін модты қосқанда сендер персонаждан осындай болып қалады енді қуып қалады да и мен сендерге мысалы так не өлтірсем болады мына сиырды өлтірейін сиырды өлтірдім и оның душасы сразу мынаның ішіне кіреді бұны қолданғанда кіретінді қыз көтетінмеш достар менде қатып атасыр достар ей міне достар осындай сендер басасыңдар сендер атқа айналып кетесіңдер сендер способностьтарын береді көріне ма жауапты секіресіңдер преимущество болады сендерде өйстіп достарына пранк жасасаңдар да болады осылай достар қай модты өлтіресіңдер сол модтың душасы осының ішіне кіреді осы браслетке кіреді болды осылай достар вот енді достар бүгінгі видеода осыда жетеді енді сендермен болған мен бүгін Абдыкрафт анаға тіркеліп каналға тіркеліп лайк басып комментарий жазуды ұмытпайық қош сау болыңдар